Сәлеметсіздер ме балалар, біз бүгін 9-шы сабақты өтеміз. Сабағымыздың тақырыбы ертегіге айналған Түркістан. Здравствуйте, ребята! Сегодня у нас 9-й урок. Тема урока «Туркестан, ставший сказкой». На этом уроке ты научишься отвечать на письма и находить информацию. Жаңа сөздер, новые слова, сапар, путешествие, кесене, мавзолей, көне, древний, тайқазан – это большой ритуальный казан, тайқазан. Бірінші тапсырма, тыңда, сұраққа жауап бер. Первое задание – послушай, ответь на вопрос. Ребята, внимательно слушайте. Мұқият тыңдаңыздар. Қазір Түркістан қаласы өте әдемі. Сейчас город Туркестан очень красивый. Мен заманауи саябақта қыдырдым. Я гулял в современном парке. Саябақтың ортасында шәйнек үлгісіндегі су бұрқақ орнатылған. В центре парка установлен фонтан в виде чайника. Керуен сарай кешені ішінде судағы қайық шеруі атты театрландырылған шоуды тамашаладық. В комплексе Керуен сарай мы посмотрели театрализованное шоу под названием «Парад лодок на воде». Маған жаңа Түркістан ұнады. Мне понравился новый Туркестан. Енді сұраққа жауап береміз. Теперь давайте ответим на вопрос. Ол қай жерлерде болды? Где он побывал? Ол заманауи саябақта Керуен сарай кешенінде болды. Он побывал в современном парке и в комплексе Керуен сарай. Келесі екінші тапсырма, Гүлмираның хатын оқы, сұрақтарға жауап бер. Второе задание, прочитай письмо Гульмиры, ответь на вопросы. Сәлеметсіңдер ме, достарым? Здравствуйте, мои друзья. Мен Түркістан қаласына бардым. Я побывала в городе Туркестане. Маған қала ұнады. Мне понравился город. Ол көне қала. Это древний город. Қожа Ахмет Яссауи кесенесін көрдім. Я увидела мавзолей Ходжи Ахмет Яссауи. Тайқазанды көріп, таң қалдым. Я была поражена тайқазаном. Қазанның салмағы 2 тонна. Весь этого казана 2 тонны. Қандай керемет! Какое чудо! Теперь, ребята, вы должны ответить на вопросы. Гүлмира қай қалада болды? В каком городе была Гүлмира? Ол не көрді? Что она увидела? Ребята, самостоятельно ответьте на эти вопросы, ставьте видео на паузу, позже включите, чтобы проверить примерный ответ. Келесі үшінші тапсырма, суреттерді салыстыр, қала қалай өзгерді, өз ойыңды айтып бер дейді. Третье задание, сравни изображение, как изменился город, расскажи свое мнение. Тірек сөздер, опорные слова, көлік, транспорт, сапар, путешествие, ат-арба, телега, ұшақ, самолет, поезд, топырақ, глина, кесене, мавзолей, сәулет өнері, архитектура, дамыды, развился. Мысалы, көне Түркістанда адамдар ат-арбамен жүрген. Жолдар топырақ болған. Қаланың сәулеті қарапайым болған. Бірақ кесенелер өте маңызды. Ал қазіргі жаңа Түркістанда көлік түрлері көп. Ұшақ, поезд, автомобиль бар. Қала өте қатты дамыды. Көшелер кең, заманауи. Архитектурасы ерекше. Жаңа саябақтар мен мәдени кешендер салынған. Қала шын мәнінде ертегіге айналды. Ребята, вот таким образом напишите свой вариант.
Келесі 4-ші тапсырма көп нүктенің орнына керекті сөздерді қойып, көшіріп жаз дейді. 4-е задание. Поставь нужные слова вместо пропусков и перепиши. Керекті сөздер, нужные слова: қалада, в городе, көне, старый или древний, кесене, мавзолей, саябақ, парк, ерекше, особенный. Түркістан, көне қала. Туркестан, древний город. Мен қалада қыдырдым. Я гулял по городу. Қалада кесене, саябақ бар. В городе есть мавзолей, парк. Қала ерекше әдемі. Город особенно красивый. На этом наш урок закончен. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.